Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен осындай хрустящий баклажан салатының рецептімен бөлісетін боламын. Өте керемет болып шығады. Менде бұл жерде 3 үлкен баклажан. Алдымен осылай қабығын ашып, жақсылап сыртын тазалап, 3 баклажанды турап, тұзға салып қоятын боламын. Яғни суға салып, үстіне тұз сеуіп, 20 минутқа қойып қоятын боламын. Негізі дәл қазіргі хит болып жатқан салаттардың бірі, қонақ күтсеңіз де, өзіңіз жасап жесеңіз де өте керемет салаттың түрі. Мысалы мен өзім өте жиі істеп тұрамын, себебі өзіме қатты ұнайды. Бұл салат негізі ыстықтай жеңілетін салат түрі болып есептеледі. Жасаған кезде ұзақ күттірмей өзіңіз дастарханға қоятын, былайша айтқанда горячий салаттың түріне жататын салат түрі. Енді 20 минут өткеннен кейін суды төгеміз, астынан аздап су қалдыратын боламыз. Енді менде осындай кукурузный крахмал, алдымен кукурузный крахмалға жақсылап малып алатын боламын. Көбірек қоссаңыздар, қытырлық мүмкіндігі үлкендеу болады, көптеу болады. Енді осылай жақсылап араластырып болғаннан кейін мен үстіне ұн себетін боламын. Тек кукурузный крахмал ғана емес, оны үстінен ұн септім, және жақсылап осылай алмастырып алдым. Бір сеуіп алмастырып болған кейін тағы да септім. Кейбіреулері өте сұйық қылып жасайды екен. Мен олай жасап көрдім, бірақ біріне қатты жабысып қалып шықты. Енді осылай суын қалдырамын, бірақ өте көп қалдырмадым. Жақсылап малып, енді осылай қысып тұрған майға салып, екі жағын алмастырып жақсылап сары түске енгенше қуырып алатын боламын. Жаңа жылдық мейрамда, мысалы, қонақ күткенге де үйге де өзіме жасадым. Көп нәрсе қажет етпейді, тек баклажан, творожный сыр және кішкене ғана, былайша айтқанда, помидор. 3 нәрседен осындай керемет салат түрі шықты. Міне енді екі жақ қызырғаннан кейін салып алдым. Енді бір-бірімен қатты тастағанда өте дауысы қытырлаған дыбыс шығады. Өте бір керемет жеген кезде де қашырлап, бұл хрустящий баклажанның артықшылығы да сода. Міне енді дайын болған баклажанның үстіне осындай, қазақшалап айтқанда, майда помидорымызды турап, мен осындай творожный сыр қостым. Негізі килограмдап сататын творожный сырды араластырып әуре болғанша осындай творожный сырлар түрлері болады. Мен осыдан кішкене қасықпен әр жеріне қойып шықтым, және баклажанмен қоса творожный сыр, кішкене помидор және рукколи қостым. Енді бізде керемет салат пайда болды. Астарыңыз дәмді болсын, жасап көріңіздер.